бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы анальгин дәрісінің пайдасын білесіз бе анальгин таблеткаларының қарсы көрсеткіштері мен зияны жайында осы видеода толықтай айтатын боламыз неліктен сіз анальгинді бақылаусыз іше алмайсыз анальгин біздің еліміздегі ең танымал дәрілердің бірі ол кейс келген ауырсыну түріне шектеусіз дербес қабылдана береді ауырсынуды тез жеңілдететін арзан дәрі әрине бұл көпшілікке қажет нәрсе дегенмен көптеген сарапшылардың пікірінше бұл дәрі денсаулыққа зиянды және оны жүйелі түрде қолдану қайтымсыз ауруға әкелуі мүмкін ауру қолдануға өте көрделі қарсы көрсетілімдері де бар анальгин әлемнің барлық дерлік дамыған елдерінде тоқтатылды және бірер ел елдерде сатуға тыйым салынды оның белсенді компоненті метамизол натриі күшті анальгетикалық спазмолитикалық және антиперетикалық әсерге ие анальгин әлі күнге дейін бас ауруы тіс ауруы ішек және бүйрек невралгия, жарақаттар кезінде және операциядан кейінгі ауырсыну остеохондроз және жоғары температурада қолданылады біз бала кезімізден таныс анальгинді сатып аламыз препаратты қолдануда көптеген шектеулер бар және дененің жұмысына елеулі бұзылулар тудыруы мүмкін анальгиннің келесідей қарсы көрсеткіштері бар препаратқа жеке төзбеушілік бронх темікпесі бүйрек және бауыр аурулары қан аурулары жүктілік және емізіру кезінде препаратты көп мөлшерде ұзақ уақыт қолдану жүрек айнуын құсуды ентігуді тахикардияны ұйқышылдықты сананың бұзылуын шуылдауды бүйрек жеткіліксіздігін тыныс алу жолдарының бұлшықеттерінің салдануын тудыруы мүмкін дәрігерлердің көпшілігі анальгеннің зияны туралы күмәнданбайды оны тек ерекше жағдайларда өткір ауырсыну үшін жедел жәрдем ретінде қолдану ұсынылады одан мүлдем бас тартып қауіптілігі азырақтармен ауыстырған дұрыс анальгин бүйректің жұмысына теріс әсер етеді статистикаға сәйкес бүйрек жеткіліксіздігімен ауыратын науқастардың шамамен он пайызы препаратты ұзақ уақыт бақылаусыз қолдану нәтижесінде ауруға шалдыққан екен айта кету керек бұл препарат ауруды мүлдем емдемейді бірақ бірнеше сағат бойы ауырсынуды жеңілдетеді анальгинді ұнататындар өз денесін тек оны қабылдау арқылы ғана емес сонымен қатар ауруларды барабар емдеумен бас тарту және симптомдарды жеңілдету арқылы ғана зақымдайды нәтижесінде ауру бірте бірте созылмалы түрге айналады жедел тісіңіз немесе бас ауруын жеңілдету қажет болған жағдайда анальгенді қабылдау денеге ерекше зиян келтірмеуі әбден мүмкін бірақ оны тұрақты пайдаланудан бас тарту керек анальгинді тек қана ауырған кезде ішкен дұрыс ал оны тұрақты ішуге болмайды анальгинді тек шұғыл көмек ретінде қолдануға болады бұл жағдайда препаратты үш күннен артық қабылдауға болмайды ал оның тәуліктік дозасы үш таблеткадан аспауы керек анальгинді қабылдау кезінде қарсы көрсеткіштермен мен жанама әр қашан әрқашан ескеру керек метамизол натрий немесе біз оны анальген деп атаймыз өткен ғасырдың ортасында ойлап табылған сол кезде бұл ауырсынудан құтылуға көмектесетін ең прогрессивті ауырсынуды басатын дәрі болған екен ауруды басатын әсерден басқа анальген адам денсаулығына пайдалы бір қатар басқа да қасиеттерге ие болды атап айтқанда анальген тиімді қабынуға қарсы агент болып шықты бұл оны және адамның тірек қимыл аппаратының басқа ауруларын емдеу үшін қолдануға мүмкіндік берді ал қазіргі уақытта азды көпті тиімді ауырсынуды басатын дәрілер осы препаратқа негізделген баралгин немесе пенталгин мик спазмальгон алыңыз сіз оны заманауи ауырсынуды басатын дәрілердің кез келгенінде метамизол натрийін таба және бұл анальгеннің патенттік емес фармакологиялық атауы осы арада біз сіздермен анальгиннің қауіп деп санауға болатын зиянын және анальгенге тыйым салынғанына сену керек пе соны айтатын боламыз Анальгеннің негізі зияны бар ма? препарат анальгин стероидты емес қабынуға қарсы препараттар тобына жатады бұл ауруды емдемейді ауруды уақытша жазады ол сондай ақ кеңінен қолданылатын дәрілерді қамтиды бұл препараттың барлығы ревматикалық ауруларда және остеохондрозды емдеуде қолданылады сонымен қатар олар адам денсаулығына белгілі бір зиян келтіреді бүгінгі күні анальгинмен бірдей әсер ететін және мүлдем зиян келтірмейтін аналогы мүлде жоқ сонымен қатар егер сіз соңғы үш айда тісіңіз ауырған жағдайда бір таблетка анальгин қабылдаған болсаңыз анальгин зиянын тегізбейді. неліктен бұл дәрі кейбір елдерде тыйым салынған кейбір еуроодақ елдерінде анальгинге тыйым салынғаны өкінішті өкініштісі анальгинге тыйым салынғанына қарамастан метамизол натрийіне негізделген күрделі ауырсынуды басатын дәрілер осы елдердің дәріхана дүкендерінде көп мөлшерде кездеседі анальгинді ішуге бола ма бізде әліде ең маңызды сұрақ бар анальгенді ішеу мүмкін бе өте шынайы жауап беруге тырысайықшы сірә сіз анальгенді оны тудырған себеп жойылмайынша ауырсынуды жеңілдету үшін қажетті мөлшерде ғана ішуге болатын білесіз Басқа айтқанда кариес немесе сынған аяқты емдеу үшін анальгенді қолдануға болмайды анальгеннің көмегімен сіз қысқа уақытқа ғана ауырсынуды жеңілдете аласыз дегенмен бұл ережеден ерекшелік бар егер сізде ішкі құрылыста ауру болса анальген немесе басқа да ауырсынуды уақытша басатын дәрілерді қабылдауға қатаң тыйым салынады бұл қате диагноз тудыруы мүмкін Анальген біздің елімізде ең көп тараған ауырсынуды басатын дәрі бұл дәрі дәрмектің арзандығымен және дәрігердің рецептінсіз сатылуымен түсіндіріледі анальгин жасанды есірткілік емес анальгетик белсенді ингредиент метамизол натрий бұл препарат антипериетикалық спазмолотикалық анальгетикалық әсерге көбінесе препарат келесі жағдайларда қабылданады мигрень дәрігерге барар алдында алғашқы көмек ретінде тіс ауруы әйелдердегі мерзімді ауырсыну бүйректегі немесе ішектегі колик невралгия жарақаттан кейінгі ауырсыну операциядан кейінгі кезең дене температурасының төмендеуі анальгиннің қатар қарсы көрсетілімдері бар оларды елемеу мүмкін емес оларға мыналар жатады препараттың құрамдас бөліктеріне жеке төзбеушілік созылмалы бауыр және бүйрек аурулары қан аурулары егер сіз анальгенді көп және жиі ішсеңіз не болады егер адам күніне бес алты анальген таблеткасын ішсе бұл ақыр соңында оның денсаулығына бір қатар әсерін туғызады адам мезгіл мезгіл жүрек айнуын құсуды ентігуді тахикардияны және әдеттен тыс ұйқышылдықты сезінеді ауыр жағдайларда естен тану құрсулар шуыл және бүйрек жеткіліксіздігі пайда болуы мүмкін басыңыз ауырса бір рет болсын ішіп көрген боларсыз ендеше қуанышыңызға орай бүгін аналгин дәрісін талдаймыз аналгин дәрілік заттың атауы метамизол натрий және аналгиннің ішіне бірнеше дәрі құрамына кіреді андипал смазмалгон спазган брал бралгин м құрамында үш төрт дәрілік зат препараттардың жағымсыз әсерлері өте жоғары Аналген жиі қолданысқа ие тіс ауруы бас ауруы етеккір кезінде ауырсыну кезінде және температура түсіруге де қолданылады қауіпсіз бе қолдануға болады ма дегенге келсек 1920 жылы жасалып шығарылған зерттеулер жүргізілген тиімділігі дәлелденген бірақ қауіпсіздігі дәлелденбеген дәлелді медицина бойынша дәрі тиімді әрі қауіпсіз болуы керек сондықтан көп елдерде қолдануға тыйым салынған ақш швеция жапония австралия Ұлы Британия, канада және бірнеше елде қатаң рецептпен ғана босатылады ал біздің елде аптекаға барып аналген сұрасаңыз болғаны қолыңызға ұстатып жібереді не себепті осы дамыған елдерге аналген рецептпен ғана босатылады деп ойлайсыз себебі агранулоситоз қауіпі бар агранулоситоз дегеніміз лейкаситтердің төмендеуі лейкасит қанның ақ түйіршіктері негізгі қызметі қорғау иммунитет лийкацит төмен болса иммунитет те нашар болады қауіпті асқынуларға алып келеді сондықтан аналгинді бет алды іше Соны соңы көп жағдайда летальды яғни өлімге алып келеді одан басқа анафилактикалық шок коллапс тағы басқа асқынулары бар Қорта келе өз бетмен ішуге болмайды жүктілік кезінде плаценталық тосқолдан өтеді емізу кезінде сүтке өтеді балаларға бермеген жөн орнына осы топқа жататын жағымсыз әсерлері аз препараттарды ішуге болады атап айтсақ ибупропен парацетамол мелоксикам ең дұрсы уақытында дәрігерге қаралу керек ауырсыну тек симптом ғана аурудың негізгі себебін анықтау қажет сіздер аналген жиі қолданасыз ба өміріңізде бір рет болсын қолданып көрдіңіз бе комментарияға жазыңыз